Сәлеметсіздер, құрметті оқушылар! Оқушылар, өтініш біліп жүремге жазыласыздар ма? Лайк басасыздар ма? Даму ұғымына ағзаның өсуі, жетілуі процесі жатқызады. Бұл процесті психикалық дамумен өзара тығыз байланысты өтеді. Оған ықпал жасайды. Адамның жеке адам ретіне қалыптасуы белгілі бір алмайды. Яғни жеке адамның дамуы бұл оның рухани өсуі, жетілуі процесі. Жеке адам үшін елеулі болып табылады. Өсу және даму әрбір жеке ағзаға тән қасиеттердің бірі. Өсу мен даму кезінде ұлпалар мен мүшелерде сандық және сапалық күрделі өзгерістер байқалады. Адам ағзасының өсуі мен дамуында негізінен екі кезеңді ажыратады. Бірінші ұрықтық даму, эмбрионалдық, бұл ағзаның ұрықтанған жұмыртқа жасушасынан бастап туғанға дейінгі уақытты қамтиды. Ұрықтық даму анасының ішінде, яғни жатырда өтеді. Яғни сіз 9 ай бірінші анаңыздың құрсағында боласыз, бұл бірінші кезең деп аталады. Ал екінші туғаннан бастап өз тіршілігін жойғанға, яғни өлгенге дейінгі кезең. Әрбір ағзаның жеке дамуын ғылыми тілде онтогенез, яғни грекше онтос жекелей генез шығу тегі дейді. Адамның туғаннан кейінгі жеке дамуында бірнеше кезеңдерді ажыратады. Даму табиғатқа, қоғамға және әрбір жеке тұлғаға тән жалпы қасиет болып табылады. Даму дегеніміз төменнен жоғарыға, қарапайымнан күрделіге қарай қозғалыс. Сатылай эволюциялық ауысу немесе революциялық секіріс түрінде жүзеге асатын жоғарғы сапалы күйге қарай спиральды өрлеу процесі. Даму барысында барлық философиялық заңдар жүзеге асады. Өзгеру, санның сапаға ауысуы, бір сапаның басқа бір сапаға ауысуы, жеке тұлғаның қозғалыс күшіне, яғни қарама-қайшылық күресінің арқасында бұл қозғалыста өзгеріс жүріп жатыр. Тұрақты даму дегеніміз қазіргі уақыттың қажеттілігі қамтамасыз ете отырып, болашақ ұрпақтардың өзінің қажеттіліктерін қамтамасыз етуіне қауіп туғызбайтын даму деп түсіну керек. Тұрақты даму дегеніміз экономиканың даму қарқынын бәсеңдету дегеніміз емес, ол табиғи ресурстарды бұрынғыша өндіріп, шексіз пайдалана бермей, керісінше біздің қоршаған орта табиғаттарға ұқыппен қарап, оның байлықтарын ысырапсыз халықтың әл-ауқат деңгейін жоғарылату бағытында жаңа технологияларды қолдану арқылы даму деген сөз. Адам даму субъектісі ретінде адам жалпы дене дамуы, интеллектуалды даму, эстетикалық даму, эмоционалдық даму, адамгершілік даму. Танымдық даму баланың оқу және проблемаларды шешу қабілеті. Танымдық даму оқуға деген қабілеттік, зейін, сөз сөйлеу дағдылары, ойлау, негіздеу және шығармашылық зияткерлік сияқты қабілеттердің дамуы. Постэмбриондық даму, тура даму, түрленіп даму. Тура даму организмнің бірден ересек күйіне ұқсап туу, жұмыртқа имаго. Эмбриондық дамудан соң дернәсілдің пайда болу, толық түрленіп даму, жұмыртқа, дернәсіл, қуыршақ, имаго. Шала түрленіп даму, жұмыртқа, дернәсіл, имаго. Жеке тұлғаның дамуы. Даму табиғатқа, қоғамға және әрбір жеке тұлғаға тән жалпы қасиет болып табылады. Даму деген төменнен жоғарыға қарапайыммен күрделіге қарай қозғалыс, сатылы эволюциялық ауысу немесе революциялық секіріс түрінде жүзеге асатын жоғары сапа күйге қарай спиральды өрлеу процесі. Бұны білеміз. Тұрақты даму жөніндегі түсінік 1987 жылы Гру Харлем Брундталдың басшылығымен қоршаған орта мен даму жөніндегі Біріккен Ұлттар Ұйымының дүниежүзілік комиссиясы дайындаған біздің ортақ болашағымыз атты белгілі баяндамадан кейін пайда болды. Ал экология тұрақты дамуды жүзеге асыруға тікелей ықпал ететін бірден бір ғылым.